Ресейлік протон зымыран тасығышының апатынан зардап шеккен Қызылорда облысының тұрғындарына жеткілікті көмек көрсетілмей отыр. Қазалы ауданы Қашақбаев ауылына қарасты Қоспақ учаскесінің тұрғыны Нағашыбай Жақыпбаев солардың бірі. Үйлері апат орнынан 6 шақырым жерде тұратын отбасындағы 4 адамның бәрі ауруханаға түскен. Салғанда мен келіншегім құлады бір 15 минуттан кейін. Ана га дифтер үйіміздің үстіне келді ғой, жайылып қызылы бұлт сияқты болып. Сонан иіс пайда болды, ананың иісі. Sonra çelişeğim kulağı da şu yerde kadını bir gün zatar aldı. Ne vurdu da atan yerde bir yılım soktu. Ne de nindi nefsi sağlı. Sıç ortamda bandarım. Bunu başıma inat paratırdı, bunu bir tanesi kuşup paratırdı, yerim zıvırlak paratırdı diye verdi. Жақыпбаевтардың отбасы бір апта Қазалыдағы аудандық ауруханада жатып шыққан. Жергілікті атқарушы билік өкілдері көшу туралы кеңестен басқа көмек бермеді дейді ол. Енді азынаулақ малының мұрнынан қан кетіп өле бастапты. Ауыл маңы жаппай қырылған саршұнаққа толып кеткен. Тұрғындар денсаулығына келген зиянды өтеу үшін солай екенін көрсету керек. Егер шынымен де дәлелдесеңіздер, онда біз әрине бұл залалды өтейтін боламыз. Ресей тарабы апатқа байланысты үкіметтік комиссиялардың Байқоңырдағы біріккен отырысында осылай уәж айтты. Тек осыдан соң Қазақ үкіметі басшысының бірінші орынбасары Бақытжан Сағынтаев Денсаулық сақтау министрлігіне бір ай ішінде тұрғындардың денсаулығына қатысты ақпарат жинауды тапсырды. Алайда одан бері 10 күн өтсе де зардап шеккен Жақыпбаевтардың ауылына ешкім ат ізін салмаған. Мысалы, оның төсек орны өзі барып қайтадан жатты. Алдақ келемеді жер, құлаған жері. Соларды мысалы құдығын, суын, я болмаса ана тұрған үйдің ішіндегі заттарды тексеруге болады ғой мысалы. Мәселен, жатуға бола ма, мал төсенуге бола ма, болмай ма деп. Ешкім бармаған ғой енді. Мал өсіретін Жақыпбаевтар әулеті жергілікті биліктің кеңесіне қарамастан сол үйлерінде тұрып жатыр. Баратын жер жоқ. Әзірге отағасын мұрнынан қан тоқтамай жатқан әйелінің түсініксіз дерті алаңдатады.